Сіздермен мен, Нурик KZ. Короче, бүгін біз мынандай, короче, мод жазып алған болатын. Кірілді ме екен, көрейікші. Короче, қазір. Так, қазір големді шығарайын. Голем қайда? Голем шығаратын боламыз қазір. Басқа істей ме екен, көрейін деп. Не істелмей тұр, достар? Өйткені мына жер қар болғасын, істелмей тұр, по моему. Так, басқа жаққа, мынандай жерге келіп істейік. Короче, мінекей, мінекей, мінекей. Еба, міне, достар, айттым ғой, мінекей, осылай голем. Еба, мықты голем ғой. Короче, қазір крипер қайда? Крипер, крипер, крипер. Значит, так, короче, зомбиді көрейік, зомби. Кәдімгі зомби екен бұл. Кәдімгі екен. Так, крипер қайда екен? Крипер, крипер, крипер ме еді? А, иә, крипер ғой, міне. Спайдер, крипер. Кәдімгідей ғой. Бля. Так, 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 так. Тек қана големдікі ма, не, достар? Достар, тек қана големдікі екен, жаңағы голем, тек жаңағы голем екен, достар. Короче, осы модты орнатқыларыңыз келсе, короче, маған 10 лайк жинап және де 20 подписчик жинасаңыздар, сіздерге, короче, осы модтың ссылкасын беретін боламын. Менің каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Ендеше, сау саламатта болыңыздар.